Хабарым жалғастырамыз. Келесі жылы Ақтау көшелерінде 18 жаңа автобус пайда болады. Заманауи төмен еденді көліктер мемлекеттік жекеменшік әріптестік арқылы алынады. Бұл туралы облыс әкімі Серікбай Тұрымов тікелей эфирде ақтаулық тұрғынның сұрағына жауап беру барысында мәлім етті. Сондай-ақ Жаңаөзен қаласын ауыз сумен қамту мәселесін шешу мақсатында Кендірліде су тұшыту зауыты салынатынын атап өтті. Аймақ басшысына 100-ге жуық сұрақ қойылды. Оның 30-дан астамына тікелей эфирде жауап берді. Әріптесім Айгерім Ашықбай тарқатады. Әкімге алғашқы сауалын жолдаған сұрақ иесі Ақтау қаласының тұрғыны қоғамдық көліктің тапшылығын айтып, шаһардағы ескі автобустарды жаңартуды сұрады. Облыс әкімі Ақтауға 2020 жылдың көктемінде 18 көлік, келесі жылы тағы да 50 автобус алу жоспарланып отырғанын жеткізді. Шаһар аумағы жыл сайын солтүстік батысқа қарай кеңейіп келеді. Осыған орай қоғамдық көліктердің бағыттары да арттырылмақ. Сондай-ақ Жаңаөзен тұрғындары да белсенділік танытып, апатты үйлер мен су тұшыту зауытының құрылысы сияқты мәселелерді сұрады. Бай өтелген олы Жаңаөзенде апатты үйлер мен тозығы жеткен үйлер бар, сол үйлердің мәселесі туралы жауан естігім келеді. Кендірлі демалыс аймағынан су тұшыту зауыты ашылады деген жоспарланып отыр дейді. Соған бұл зауытта Жаңаөзендікте жұмыспен қамтылады ма? Су тұшыту қондырысын салып пайдалануымыз керек. Сол бағытта осы жылы мынау Казмұнай газ компаниясының жаңағы қаражатын пайдалану, солардан жаңа көмек сұрау мақсатында біз үкіметтің алдында Жаңаөзеннің мәселесін көтердік. Осы Жаңаөзен қаласының мәселесі жөнінде сол үкімет тікелей Казмұнай-газ мына ұлттық компаниясына тапсырма берді. Осы Кендірлі жаңағыдан су тұшыту қондырғысын салу, 50,000 текше метр тәулігіне шығаратын су тұшыту қондырғысын салу. Ал 52 тозығы жеткен үйдің мәселесі де шешіледі. Әзірге 40 үйді бұзу жоспарланып отыр. Қаражат жеке инвесторлар есебінен бөлінбек. Қирап тұрған екі үйдің тұрғындары осы уақытқа дейін жаңа жерге көшірілген. Осылай деген облыс әкімі Түпқарған ауданы тұрғындарынан келіп түскен Ақшұқыр ауылының мұқтаж кварталдарын газдандыру мәселесіне де жауап берді. 5-ші кварталдағы осы газ мәселесін қосуға қазір жұмыстар басталды. Біз тағы да бір мердігерлердің күшіменен бұл жұмысты жасап жатырмыз. Шамамыз келгенше тездетіп қосуға тырсамыз. Мен өзімнің бақылауыма алам. Енді 6-шы квартал деген тағы бір жер бар. Бұған байланысты қазір мердігер анықталды. Бастапқы қаражаты бөлінді. Олар да жұмыстарын бастау керек. Мынау Ақшұқырдан звондаттырм. 14-ші километрдағы жол қашан салынады екен? 3 жыл болды обещать еткендеріне. Сосын мына трасса Ақшұқыр сайының жолындағы свет освещение қашан болады екен? Біз биыл толық қаржыландыра алмадық, бірақ жұмысты бастадық, толық қаржыландырамыз. Сосын жолдарды салуға бір жаңағы жұмыстарды жасайтын боламыз. Бұл осы жақында бекіген сессиямызбенен аудан 47 миллиондай қаражатын беру керек. Сосын басқа жобалардың есебінен осы жарықтандыруды жыл соңына дейін толық аяқтаймыз деп жоспарлап отырмыз. Жарықтандыру жыл соңына дейін толық аяқталады Ақшұқырдағы. Қарағи ауданындағы Ерсай мекемесінен жыл басынан бері 1200 маңғыстаулық жұмысшы шығарды. Оның 480-і Қарағи тұрғыны. Оларды өздерінің алаңдаған мәселесін эфир арқылы жеткізді. Алдағы уақытта аудан бойынша жұмыс, реализаторлар жұмыс бола ма, болмай ма, соны шешіп бересіз бе? Теңгішевройл компаниясыменен біздің біраз азаматтарымыз сол Атырау қаласына барып мердігерлермен кездесті. Олар осы жақын арада бізде арнайы жаңағы жәрмеңке өткізу керек. Мамандарды соған теңгізде жасап жатырған мердігерлерге жаңағы бағыттау жөнінде жұмыстар үйлестіріп жатырмыз. Бейне аудандық ауруханасының бас дәрігері көптен шешілмей келе жатқан аса қажетті жабдықтар мәселесін көтерді. Әкім осы сауалдың келесі жылдың бюджетінен шешілетіні туралы уәде берді. Ұсынылған жаңағы медициналық құрал жабдықтардың бағасы өте жоғары болғандықтан біз оны қолдай алмадық. Сол жоба тоқтап қалды. Биыл, яғни оған мемлекеттен де қаражат бөлінбеді жергілікті бюджеттен, келесі жылдың бюджетіне қоюға мына тұрғындардың алдында уәдемді беремін. Сауал көп. Шығармашылық топ сұрақтарды мейлінше молырақ қамтуға тырысты. Құрықтағы кәріз мәселесі, Жетібайдағы ескі үйлер, Маңғыстау мен Мұнайлы ауданының жолдары, Ақтаудың инфрақұрылымы мен баспана мәселесіне қатысты бірталай сауалдың жауап алынды. Алда атқарылатын жоспар да айтылды.
Айгерім Ашықбаева, Дзюльбай Нұрбай, Каспий Ақпарат.